Петропавлда Ромео мен Джульетта спектаклінің премьерасы өтті. Бұл жолы Шекспирдің шығармасын әртістер емес, қазақ зағиптар қоғамының жастар қанаты сахналады. Туындыны әріптестерім де көріп қайтты. Две равноуважаемых семьи ведут междоусобные бои. Друг друга любят дети главарей, но им судьба преподносит козни. Қазақ зағиптар қоғамының жастар қанат үшін бұл маңызды және қызықты сәт. Олар бір ай бойы кітапхана оқырмандарын арнап, Шекспирдің Ромео мен Джульетта атты қойылымын дайындаған. 30 минуттық көріністе 9 адам қатысты. Костюмы для них все это необычно. Как ориентироваться? Олар үшін бүгінгі көрсетілімнің маңызы бөлек. Қойылым костюмдерін киіп, сахнада бар қабілетін көрсету керек. Дайындық бір ай бұрын бастау алған. Джульеттаның рөлін Аяна Қайыржан сомдауда. Бойжеткен бала кезінде актриса болғысы келіпті. Бірақ көзінің нашар көруіне байланысты арманы орындалмаған. Дегенмен бүгін Аяна өзінің актерлік шеберлігін шыңдап көрді. Этот персонаж, он такой... Бұл кейіпкер маған қатты ұнады. Өйткені өз анасымен жүрегін тыңдап, Ромеоның жанында қалғысы келеді. Дегенмен олар бұл өмірде болмаса да, басқа әлемде бірге болады. Жұпар Абраева да бүгінгі премьераны тағатсыздана күткен екен. Мәтінмен рөл оған оңай берілді. Ол Леди Купилеттиді ойнаған. Интересная, конечно, роль. Сомдаған рөлім өзіме ұнады. Ол нағыз ер мінезді әйел. Бізде театр үйірмесі бар, соған қатысамыз. Ал осылай көпшілік алдына шығып, алғаш рет өнер көрсеттік. Қойылым көрермендер көңілінен шықты. Олар әртістердің өнеріне тәнті болып, қол соғып таңданыстарын жасырмады. Молодое крыло общества. Жастар қойған спектакль көңілімнен шықты. Өте жақсы өнер көрсетті. Очень понравилась Джульетта. Джульеттаны сомдаған қыз өте қатты ұнады. Әсерлі шықты. Көңілімді босатып жіберді. Маржан Қасымбек, Дарья Бышминцева, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.